Taksiden tabutka jan algış jolaushlar. Önüm sen o şerden tüsesin mi degen kezde jana kolumda pişakta alıp moynumdan mına jerge tık jergen. Ен мына жерине қабырғасын астынат, екі рет, үш рет ұрған дейді. Артында қанша бала қалды? Бес бала шығыс. Күйеуіңіз жырайлы Шымкенттен Алматыға адамдарды алады. Иә. Кімдерді алған? Жаңа жас балдар ғой. 15 жасар, біреу 16 жасар. Екеуі де кәмелет жасын толмаған ба? Толмаған. Сонымен қанша сомаға келісіпті? 40 мың теңгеге. Мақсаты жол ақысын төлемеу, қашып кету ма? Қашып кету, иә. Және қашып кетіп көлігімді алып кеткен дейді ғой. Көлікті де алып кеткен, ұрлап кеткен, телефонын бәрін ұрлап алып кеткен. Балам мен істеген жоқпын, мен өлтірген жоқпын деді. Баланың қолында пышақ болған ба? Бәкісі болған екен, сол күйі бүктеулі қалтасында тұрған. Ол бәкі не істеп жүр 16 жасар балада? Оны білсем мен сізге айтпаймын ба? Білмейсіз ба? Мен қайдан білемін, мен ауылда жүрмін ғой. Енді оны мен білемін ба? Көремізде жүрген. Әкесісіз ғой, қарамайсыз ба енді балаңызға? Біреуді бүйтіп айтпадым ғой ондай. Ол тағдыр ол. Жанат ханым, кешіріңіз. Жазасын алсын, заң бойынша жазасын алсын екеуі де. Жол ақысын төлей алмаған қос жеткіншек әкелері мен құрдас ер азаматты өлтірді деп күдікке ілінді. Такси жүргізушісі Ділмұрат Пірмахамадов 19 шілде күні Шымкент Алматы бағытына жол жүріп көлікке екі бозбаланы отырғызған. Алайда ақшаны діттеген жерге жеткеннен кейін береміз деген балалар ер азаматқа пышақ сұғып көлігін ұрлап әкеткен. Небәрі 15 жасар екі бозбала кісі өлтірді ме? Олардың ата-аналары не дейді? Қайырлы кеш, эфирде көреміз. Сіздермен Руслан Өтепбай. Қасақана істеп отыр ғой, алдын ала ұйымдастырумен болып тұр ғой бұл тірліктер. Қасақана істеп отыр ғой, алдын ала ұйымдастырған бұлар. Ана таксисте ұрып төбелеп тасап кетеміз, немесе пышақтап жаңа неғып кетеміз деген ғой. Шымкент қаласында жолаушы тасымалымен айналысатын күйеуімді кәмелет жасына толмаған екі бала өлтіріп кетті дейді Жанат Бермаханова. Жесір әйелдің айтуынша, бес баланың әкесі нәпақа табу үшін екі жасөспірім жігітті Шымкенттен Алматыға апарған. Межеленген жерге жеткен жасөспірімдер пұл берудің орнына жүргізушіні бірнеше рет пышақтап, көлігін тартып алып, ал өзін қансыраған күйде тастап кеткен. Осы жерде тоқтаңыз деген, жаңағы алдындағы бала түсіп баратса, інім сен осы жерден түсесің ба деген кезде жаңағы қолында пышақты алып мойнынан мына жерге тығып жіберген. Жаңағы сұқпаған пышақты. Сөйтіп ол бала, сөйткен кезде ол бала қашып кеткен. Сөйтіп артындағы отырған бала артынан тыға берген ғой пышақты. Мына жерге тыққан, кейін мына жеріне қабырғасын астына тық, екі рет, үш рет ұрған дейді. Артынан екі рет ұрған, алтау болған ғой, алты рет пышақтаған. Сонымен сол жерде ол машинадан шыққан күйеуім қиналып жаңағы неғылған ғой, машинадан түсіп кеткен. Олар машинаны алып қашып кеткен, сол жерде тастап кеткен күйеуім. Ол жерде жарты сағат, бір сағат қансырап жатқан. Артында бес баласы қалған Дүлмұраттың жары әділдік іздейді. Себебі қылмыстық іс бұрмаланып кете ме деп қорқады. Мен көңілім толмағаны жаңағы соттағы жаңағы алқабилер, сол жаңа сотталушы балдардың адвокат жақтарынан деп ойладым мен. Неге десеңіз, бір-бірлерімен амандасып, жаңа бір-біріне рахмет-рахмет деп айтып баратыр да кетіп баратқан кезде. Мен сонда ойладым, бұлар өз жерінің адамдарына келген ба деп ойлап қалдым. Қылмыскерлер қазір қайда? Жас өспірім жігіттердің ата-аналары не дейді? Сұрапыл сұмдықтың артында кім тұр? Көреміз. Айдың күнінің аманында жолдасынан айырылған келіншек сіз бен бізден әділдік іздейді. Студияға марқұмның жары мен бауыры Жанат ханым мен Нұрлыбай мырзаны шақырамын. Нұрлыбай мырза, ассалаумағалейкум. Жанат ханым, армысыздар, жайғасыңыздар. Ең әуелі сұхбатты бастамас бұрын қайғыларыңызға ортақтасып, студияның атынан, сарапшылардың, қалың елдің атынан көңіл айтамыз. Рахмет. Жанат ханым, Ділмұраттың жасы нешеде еді? 40-қа толған еді. 40-қа толды ма? Артында қанша бала қалды? 5 бала шығыс. Үлкенінің жасы нешеде? Үлкені 17-де. Кішкентай кенжесі? 2 жас. Небәрі 2 жаста. Қазір балалардың жағдайы қалай? Орташа. Бәрі сол әкесін іздейді. Үлкен қызым психологиясына әсер еткен, уже балдардан шек көреді, уже балдарға қарағысты, сөйлегісі келмейді. Психологиясына әсер еткен. Салмақтың көбі үлкенге тиді ме? Жақсы көретін. Ділмұрат тірі кезінде немен айналысатын еді? Таксиват ететін еді, кейін стройка жұмыс, евроремонт істейтін домдарда.
Бирок соңгу вакытта такси жүргүзүүчү болатын, э? Иә, иә, соңгу вакытта такси жүргүзүүчү. Осы 40 жасына дейин мындай кесапатты дүйнөлөрдөн ада болатын беде? Жок, жок. Көлүк жүргүзүп жүргөнүнө канча вакыт болду? 2015'ден басталды го. 2015 жылдан бери. 15 жылдан бери такси жүргүзүп келет. Ал сизбен отасканына неше жыл болду? 18 жыл. Көлүккө ишимдик ишип отурмайтын? Жок. Жалпы ишимдик ишетин беди? Ишеди, тек тойун, тойда жыйында, тек сонда. Башка убакта иш. Негизги такырып королайкчы. Сонун мен күйүүңүз Шырайлы Шымкенттен Алматыга адамдарды алат. Иә. Кимдерди алган? Жас балдар го, 15 жасар, бири 16 жасар. Биринин эсими? Ерасыл. Экинчиси? Есил. Экөө де камилет жасын толмаганбы? Толмаган. 19-нчы шилде күнү жолго чыга ма? Жок, 19-нчы шилде күнү азында саат 8:30, 7:30 үйдөн чыгып кетти. Такси жетем деп кеткен, клиент таптым деп. Кийин 8:30 үйгө кайтып келди. Не болду десем, жаңа клиент отказ берди деди. Сөйтүп үйгө кирип демалам деп балдардын алдына жаткан азында 8:30 мен шай тамак дайындайын деп чыгып кеттим. Артымча 10 мүнөттөн кийин күйөөм жүгүрүп чыкты. Мен клиент таптым Алматыга 40 000 теңгеге. Жаңа эки бала кабарлашкан го. Содан сиз бармай койсоңуз бүгүн деп айттым о кисиге. Бармаңыз бүгүн чыкпай коёсоңуз десем де, жок мен барып келейин. Неге олай айттыңыз? Бир нерсени сездиңизби? Білмеймін неге өйтіп айтқаным. Бармай қойсаңыз дедім. Балдарға қарап тұрыңыз деп. Мен жұмысқа кететін уақытым еді сол кезде. Мен жұмыс істеймін өзім. Сонымен қанша сомаға келісіпті? 40 000 теңгеге. 40 000 теңгеге. Қанша адам? Екі адам. Сізден рұқсатын алды да, сіз батаңызды бердіңіз, сонымен кетті ғой күйеуіңіз. Кетті, иә, шығып кетті. Сосын не болған екен ары қарай? Ары қарай маған 9:30-да звондады күйеуім. Кешкі 9:30-да? Жоқ, күндізгі. Бір сағаттан кейін звондады маған. Иә. 9:30-10 шамасында звондап маған, мен Шымкенттен шығып кеттім деді. Екі баланы алып кеттім деді Арбаттан. Шымкенттен шығып баратын жаңа бір сат бар еді, соны өзің ала сал деді. Үйге келетін сат. Жарайды дедім, сол затты алып үйге әкеп қойдым. Сол кезде дауысының дірілі, көңіл күйі бәрі жақсы ма? Жақсы еді, бәрі жақсы еді. Жігіттер туралы жаман нәрсе айтқан жоқ. Айтқан жоқ. Одан кейін қаралы хабарды қалай естідіңіздер? Кешкі уақытта мен Магнумда жұмыс істеймін, продавец болып. Сол кезде сағат 9:30-10 шамасында сол жерде бірге істейтін жаңа бір келіншек келіп, сен үйіңнен звондап жатыр маған деді. Қыздарың деді. Сөйтіп қыздарыма звондап, не қып, тиіштік па, не болды дегенім. Қыздар айтты, Алматыдан деді, звондап жатыр бір тәте деді. Сізді сұрап жатыр, маман қайда, маман қайда деп айтты деді. Кейін күйеуім телефон, папаң телефон іші десем, жоқ, ол өшік деді. Қайта-қайта звондап жатыр, әкешім телефоны өшік деді. Сөйтіп жарайды, онда қазір барам, тез барам деп жұмыс уақытымнан бір сағат алдын шығып кеттім. Сағат 10:00 шамасында үйге келдім таксимен. Келіп звондасам, тергеуші кісі алды, сіздің күйеуіңізді осындай жерде, пәленше жерде пышақтап кетіпті, комада жатыр күйеуіңіз деді маған. Оқиға орнында қайтыс болмаған ғой, деймін. Жоқ, қайтыс болмаған. Жедел жәрдеммен алып кеткен. Алып кеткен, кейін сол комада жатыр, тез жетіп келіңіз деді. Жарайды деп сағат 12-де күйеуімнің бөлесін шақырып бірге екеуміз шығып кеттік. Азанда 9:00-да жетіп барған едік. Сол кезде комада жатқан. Мен больницаға кірген кезде жаны үзілді ғой. Иманды болсын. Енді сұрайыншы сізден. Расымен де екі бала пышақтап қансыраған күйінде тастап кеткен бе? Бірінші алдын ала ұйымдастырған олар. Бірінші кім пышақ сұққан? Ерасыл. Алдында отырған бала. Оның жасы 15-те ме? 16-да. Одан кейін Ерасыл шығып кеткен бе көліктен? Жаңағы мекен жайына жеткен кезде күйеуім айтқан екен, сен осы жерде түсесіңдер ма деген екен. Жаңағы алдында отырған жаңағы Ерасыл шығып баратып, сендер осы жерден түсесіңдер ма деп қолын ұстаған кезде жаңағы пышақтың мойнына сұғып алған дейді ғой, мына жақтан, сол жағынан. Бізде күдіктілердің суреті бар екен, қазір экранға шығарайық. Сіз бізге тәптіштеп айтып беріңізші, қайсысы Ерасыл, қайсысы екінші Есілі? Костюмдегі Ерасыл. Мына костюм киіп алған сап сары жігіт Ерасыл ма? Ерасыл, иә. Оның жасы? 2006 жылғы. 2006. Мына қасындағы? Есіл. Қолындағы не ұстап тұрған, пышақ па? 2006 деген 17-де ғой. Пышақ. Есілдің жасы 15-те. 15-16. Бұларға, бұл жігіттерге не жетпейді, және бұлар Шымкенттен Алматыға қалай келіп жүр ата-анасының рұқсатысыз? Бұлар дос баласының үйіне келген екен, бір апта алдын. Бір апта сол жерде жүрген. Ақшалары қалмаған, қалтасында бір апта жүр. Демек бұлар алматылық жігіттер ғой? Алматының балдары. Марқұмның туыстары редакциямызға айыптау актісін ұсынған болатын. Құрметті заңгерлер,
назарды экранға бұрайық. Әрі қарай, сол күні сағат 14:30 шамасында жәбірленуші Ділмұрат Пірмахамадов аталған мекен жайға жетіп тоқтаған кезінде алдыңғы жолаушы орнында отырған кәмелеттік жасқа толмаған Хамитұлы Ерасыл түспекші болып есікті ұстаған. Осы кезде жәбірленуші Пірмахамадов «Сен осы жерден түсесің бе?» деп сұраған кезінде өздерінің адамдар тобының алдын ала сөз байласуымен жәбірленуші көрсеткен қызметтің ақысын төлеумен мақсатында пайда күнемдік ниетпен Пірмахамадовқа дене жарақатын келтіру арқылы қазаға ұшырату ойларын жүзеге асыру мақсатында кәмелеттік жасқа толмаған Хамитұлы Ерасыл өзінің оң жақ қалтасында болған қара түсті ашып жабылмалы пышақты оң қолына ұстап жәбірленуші Пірмахамадовтың оң жақ мойнысына қарай бір мәрте соққы жасаған. Жанат ханым, екі бозбала өзінің әкесімен жасты адамға не үшін шап берген? Бұлар алдын ала ұйымдастырып шыққан ғой. Жалпы мақсаты жол ақысын төлемеу, қашып кету ма? Қашып кету, иә. Және қашып кетіп көлігін де алып кеткен дейді ғой. Көлікті де алып кеткен, ұрлап кеткен, телефонын бәрін ұрлап алып кеткен. Ал күйеуіңіз қансырап жатыр жерде. Иә, ол өзі машинадан атылып шығып кеткен. Қанша уақыт көмексіз жатып қалған? Ол жағын білмейді екен. Жақсы. Сонымен тілшіміз оқиға орнына барып сюжет түсірген. Қай жер, қандай мекен экранға зер салыңыздар. 2023 жылы 19 шілде Қалқаман ықшам ауданында болған қайғылы оқиға дәл осы біз тұрған маңда болған. Күдіктілер Шымкент-Алматы бағытына индрайвер қосымшасы арқылы көлік шақыртқан. Діттеген мекен жайға, яғни Алматы қаласына жеткеннен соң күдіктілер келісілген ақшаны төлемей жүргізушіге пышақ ала жүгірген. Салдарынан жүргізуші 1983 жылғы Ділмұрат есімді азамат 6 жерінен ауыр соққы салдарынан көз жұмған. Күдіктілер оқиға орнынан ізін суытып қана қоймай, Toyota Camry маркалы жүргізуші Ділмұраттың көлігін тізгіндеп әкеткен. Анықтағанымыздай қос бірдей күдікті кәмелет жасына да толмаған азаматтар екені белгілі болды. Күдіктілердің ата-анасының не айтары бар? Кәмелет жасына толмаған екі бозбала қандай жазаға тартылады? Жарнамадан соң білеміз. Кәмелет жасына толмаған қауіпті жолаушылар. 19 шілдеде Шымкенттік Ділмұрат Пірмахамадов өзінің жеке көлігімен жолаушы тасымалдап Шымкенттен Алматыға жолға шыққан. 15-16 жасар қос бірдей жеткіншек Ділмұраттың автокөлігіне отырып жол ақысын Алматыға жеткеннен соң беретіндерін айтқан. Алайда межелі жерге жеткеннен соң бозбалалар жол ақысын төлеуден бас тартып күтпеген жерден көлік жүргізушісіне пышақ сұғады. Жас балалар неге арсыздыққа барды? Сараптама қорытындысы қандай? Көреміз. Сонымен Ерасыл атты күдікті жайлы не белгілі? Біз Ерасылдың достарынан һәм ұстаздарынан сұхбат алған болатынбыз. Экранға назар аударайық. Ерасыл Хамитұлы 16 жастағы бозбала, Алматы облысының тумасы. Күдіктінің көршілері Ерасыл жайлы жақсы мінездеме берді. Бұл оқиғаны естіген кезде мен өз басым ішім алай дүлей, шыны керек мені екі күн мен ұйықтай алмадым. Себебі мен Ерасылды кішкентай кезінен танығаннан кейін өзімнің баламдай көрем. Ұйықтай алмай, өз өзіме келе алмай, мен тіпті өзім жолдасыма да айтып мен шын ұйықтай алмадым. Екі күн ұйықтай алмай өзігімне қорқып болады ғой. Ерасылдан күтпедік әрине. Өте тәрбиелі бала, осы жерде інілеріне қарап, қандай анасына көмегін беріп сөйтіп жүрген бала енді үстімізден су құйғандай болды шыны керек естіген кезде. Шыныға Ерасыл осы ауылда тұрды, осы бірімізден жақсы араластық. Сол мектеп табалдырын қалай аттадық, алғашқы нәлебайдан бастап осы 9 сыныпқа дейін бірге оқыдық. Ерасылдың бір жақсы енді қасиетін айта берейін, вообще өте бір жақсы қасиеті ақ көңілді. Ешкімге қашанда өзінде жоқ болса да біреу мысалы сұрап тұрсын, бір затын сұраса ешқашанда жоқ дей алмайды оған. Главное өзінде болмаса да әйтеуір соның көңілі қалмасын деп бір нәрсесін тауып берсе де көмек қолын созады. Басында естімепті ше шыны керек. Кейін осы енді адамдар болмасаң бәрі бір бірінен естиді ғой, бір біріне айтады. Сол кезде шыны керек біз ол кезде қателеспесем жаз айында естітіп қойдым. Күзге таман ше. Басында біз әрине сенбедік қой, тошына Ерасыл ма ол қалай ондай жете ме емес еді ғой деп шыны керек біз сенбедік ше басында ше. Ерасылдың ұстаздары да оның қолын қанға малғанына күдікпен қарады. Тіпті бұл бозбалаға жасалған қастандық деп күдіктенеді. Үйлерінде көп балалы жанұядан шыққан Ерасыл.
5 баланың үлкені. Мектепте жүргенде сабағы, тәртібі өте жақсы болатын. Әсіресе спорт саласында жақсы нәтижелерге жеткен. Футбол, волейбол ойындарында жақсы. Өзінің достарының арасында беделді болған, қандай қоғамдық жұмыс болса да белсене араласатын. Жақсы оқушымыздың бірі болады. Мен ол баладан ондай шығады деп мүлдем ойламадым да. Өзім сенбедім. Біреуге бір артық ауыз сөзді айтпайтын. Бір төбелесіп мектепте ондай жағдайды көрмедім. Енді бұл менің ойымша енді өзім әдейі жасалған бекен деп тұрмын. Өзім ойым енді. Енді ана басқалар сол қылмысты жасыру үшін сол балаларға итеріп қойдым екен деп өзім ойлап тұрмын. Жақсы оқушымыз. Мен сенбеймін өзім. Ата-анасы да жақсы. Бұлар да енді жаңа салонды, залонды заказғыларын басқа адам алмайсың деп екеуі жаңа 40 мыңға біздің баламызды неған, жалдаған. Сон бұлар жолда шыққан уақытта телефонда тергеушінің записі бар дейді. Енді оны сіздер заңгерлер кейін анықтап жатар, біз енді естіген әңгімеміз. Бір-біріне жазған дейді записі. Мына Меркеге келгенде не аламыз? Мына жайлаймыз ба деген. Жайлаймыз ба деген ол? Өлтіреміз ба? Машинаны алып кетеміз ба, өлтіріп деген. Сосын қалай жауап берген? Ол екіншісі айтқан, ей, жол ұзақ қой, гайыға түсіп қалуымыз мүмкін. Алматыға не де болса бара берейік, сосын көреміз деген. Екіншісі айтып кеткен дейді. Ол да соткаларында тергеуші сол көліктің ішінде отырып жазысқан ғой. Біреу алдында отыр, біреу артында отыр. Бір-біріне жаңағы сөйлесе алмайды ғой. Запись жазып береді, ол запись жазып бұған береді, сөйтіп келген дейді. Содан Алматыға келген уақытта және запись жазған дейді. Алматыға келіп қалдық қой, не аламыз, енді тындырамыз ба деген. Сонда айтқан, не де болса Алматыға кіре берейік, сонда көреміз деген да. Сөйтіп Алматыға кірген уақытта олар басқа жерде заказған ғой. Алматы кіріп өшіріп түсін, жаңа біздің баламыз сендер өшіріп түсіндер ме деп жүрген сол ғой. Басқа әрентерді айтқан. Алматы келген кезде мына жерді тоқта дегенбіз, түсеміз деген. Әдейі қараңғы қуыс көшеге апарған ғой. Тупик көшеге алып барған. Жақсы. Ерасылдың немесе Есілдің ата-анасы келіп алдыңыздан өтті ме? Ерасылдың ата-анасы келді. Не дейді? Жаңа бір малдың ақшасына келдік деді. Біздің жаназа күні келді. Бір малдың ақшасына келіп бізге кешірім беріңіздер деп келді. Сіздер әлбетте жоқ дедіңіздер. Жоқ деп жаңа қайтарып жерді болды. Жақсы, толығырақ білу үшін жалпы 16 жасар күдіктінің ата-анасынан сұхбат алған болатынбыз. Экранға сер салыңыздар. Мен баламмен сөйлестім. Бұл жерде балам мен істеген жоқпын, мен өлтірген жоқпын деді. Әрине басқаны алдаса да өз анасын алдамайды. Енді әрине балам өлтірген жоқ. Енді бұл жерде кінәлі, кінәсіз екендігін сот шешеді. Енді біз бұның қасында баланы білмедік қой біз. Енді қандай бала екенін білмедік. Енді қасына еріп кетті деп ойлаймын мен. Балам енді өлтірген жоқ адам. Ол өлтірмейді адам. Өйткені мен балам мұндай емес. Ол өзі шындығы керек, мен ойлаймын. Сол баланың қорыққаннан қасында жүрді, болды деп. Деп ойлаймын мен, өйткені енді қорыққан шығар, шок болды деп ойлаймын. Өзі де айтты ғой, мен қорықтым деп. Қорыққаннан болған қасында деп ойлаймын. Қайтыс болған кейін сол тура сол біз барған кезде жетісі болды ғой. Сол кезде бардық. Барып көңіл айтып, шешем бар, енем бар, мен әйелім төртеуміз бардық. Соны аузыма көмек апарып едік, алмаймын ештеме, керегі жоқ деді. Құранға деп те апарып едік. Хамит Аманжолов және Құралай ханым. Қарсылайықшы. Хамит Мырза, Құралай ханым, қош келдіңіздер, жайғасыңыздар. Қай қаладан келдіңіздер? Осы Алматыдансыздар ма? Жаркенттен. Жаркенттен. Демек, Ерасылдың да тұратын жері Жаркент. Иә. Ерасыл жаз айларында қайда болды бір апта бойы? Ол осында оқудан кейін каникулға шықты, экзамен болады деді ғой. Иә. Экзамен тапсырып, бір экзамен қалды деді. Жарайды деп экзаменнан кейін бір екі үш күн неге официант боламын деді бір. Банкет болады екен, әкесі де болайын. 15-іне таман барамын деді ал. Қай қалады ол? Алматы. Алматыда. Сосын жарайды дедім. Сосын официант болып істеп жүрген. Содан ал неге Шымкентке кеткенін білмейміз ғой, ана баламен кездесіп қалған. Ол баланың
oyaq alıp ketkenimiz. Sizler Jarkenttesizler. Ya biz Jarkent. Onun sauq sayran qurup respublikanı aralap jür. Onu biz bizme bilmez. Siz anas tuğan ballarınız mı? Ya, ülken. Siz akesisiz siz, ya? Ya. Anasısız siz. Sizler ballarınıza dürüst qaramağansızlar qo? Ya, bul osında oquda bolgan qo. Au? Oquda bolgan osında. Oquda bolsa Dilmurat jüretin edi qo qazir aramızda. Şimkentke barıp kelip otur qo. Onu biz de aytpadı qo sonu. Biz bilmedik qo biz. Joq, sonda sizler xabarlasıp söylesip turmaysızlar mı? Kunde, misal kunde dipti. Osında Almattamın dedi qo. Demek sizlerge ötürk aldagan qo. Şimkentke barıp dep aytpadı qo. Almatta qayda turdı? Kimmen turdı? Men enem üyinde turdum. Mamam üyinde turdı. Özünün äjesimen turdu. Ya, äje. Ya, nağaşı äjesimen. Nağaşı äjesi bilmegen be balanın şimkent ketip qalganın? Joq. Nege bilmegen? Zvanda da telefon öşürüldü, sol telefon öş ne? Joq, altıp qalganın bilmeyim. Joq, qaraңыздаршы, міне, бұл бала әжесімен бірге тұрады. Азанда ұйқыдан тұрып жұмысқа барады. Иә. Кешке келеді. Кешке сағат 10-да келеді екен. Иә, сосын қашан көзден таса болып кеткен? Соны білмей отырмыз ғой біз. Бізге только хабарлады. Сіздер дабыл қақтыңыздар ма? Полиция қарыз жаздыңыздар ма? Баламыз жоқ деп, бала жоқ деп кәмелет жасына толмаған ба? Сіздерге бала жоқ, келмеді үйге деп. Бұл енді бір рет қайталанып тұрған іс емес қой? Демек, үйге келмейді деген. Өтірік айтпаңыздар. Бір өтірікті жасырам деп, мың өтірік айтудың керек жоқ. Мына отырғандардың бәрі ақмақ емес. Енді қараңызшы. 16 жасар бала жоғалып кетті. Сіздер білмейсіздер. Иә, телефон өшіп тұр. Бір апта бойы жоқ болса, ары жазу керексіздер ғой. Бір апта бойы емес. Енді қанша? Арада бір 3 күн ба? 3 күн деген, 3 күн деген. 3 күн деген. Бізге айтқан жоқ қой, 3 күн деген жоқ деп. Жоқ, әжесі де қызығады, неге айтпайды сізге? Жоқ, әжесі білді ме, баласының немересінің 3 күн бойы жоқ екен. Білмейміз ғой, оны білмеймін мен, шын керек. Мен қалай білмейсіздер? Шын айтайын. Жақсы. Құралай хан, жарайды. Сізден сұрайыншы, анасыз ғой. Иә, мама маған хабарласты. Не деп айтты? Ана балаң телефонды алмайды. Ана балаларың қайда жүрген білмейсіңдер ме? Іздемейсіңдер ма деді. Телефон өшіп тұрды. Мен содан кейін, бұдан кейін, содан кейін достарынан естіп, Есілдің қасында жүргенін естідім. Сосын? Есілге хабарластым. Есілге хабарластым. Есіл, Ерасыл болса, үйге жіберші дедім. Үйге қайтаршы дедім. Содан екі жігіт қол ұстасып Шымкентке кеткен. Енді Шымкентке барғанын білесіздер ме? Мен негізі білмеймін. Кейін естідім. Білсек ол жаққа жібермейміз ғой. Есіл деген азамат пен Ерасылды не байланыстырады? Қалай дос екеуі? Екеуі дос болғанда, бұл негізі біздің Ерасыл өзі өзінің группаласында Ерасыл деген өзінің досы болатын. Дидар ол Ерасыл деген. Аттасы. Иә, дос шынды бірге оқиды, группада бірге оқиды екеуі. Кейін бұл Есілмен апрель ма, или май айында ма, сол кезде танысты деп ойлаймын. Мен өзім нақты білмеймін. Өйткені бір күні біздің Ерасыл үйге келді бір арада. Сол кезде мен бұл Ерасылға енді шындығы керек бір сым алып бергем. Ол кезде мен сым алып бермей, сымың қайда, көк сымың деп едім. Мама оны Есілге бере тұрдым деді. Сол кезде Есіл деген баланы сол кезде естідім. Енді дос екенінші. Соны оған айтып, мен өзің сымыңды алсаш енді деп ше. Жалпы танысқандарына көп уақыт болмаған. Иә, көп болған жоқ. Жақсы. Енді білесіздер ғой, ұлдарыңыздың не істегенін. Иә, кейін естідік. Сол кезде естіп антан болдыңыздар ма? Өзіміз антан болдық. Антан болдық. Қазір енді бұл хабарды сіздерге тергеуші айтты ма, әлде ұлыңыз айтты ма? Кімнен естідіңіз? Тергеушіден естідік. Сол кезде бұл бірінші мамама звондаған тергеуші. Иә. Мамама звондаған, балаларың өстіді деді. Сол мамам айтты, телефоныңды тергеуші аламапты, маған хабарласты деді. Сол кезде мен келдім. Кеш жақын келгенде РОБД-ға кірейін деп едім, кеш болып кетті. Ертесі күні келдім РОБД-ға. Сол кезде бұл екі баланы алып келді. Мына кісінің баласы мен менің баламды алып келді. Сіздің алдыңызға алып келді ғой? Жоқ, иә, енді алып келді, иә. Киімін ал, киімін бір тамағын кішкенеші. Сол кезде Ерасылға, енді бір екеуміз тұрып сөйлесіп қалдық. Сонан кейін бұл жылады. Енді айтшы, мама, мен өлтірген жоқпын деді. Маған сеніңші деді. Сіз сенесіз ба деді. Жақсы. Иә. Сонан кейін одан кейін сіз сұрадыңыз ба? Иә. Пышақ сұқтыққан кім деп? Дегенде бұлар бұлып етіп айтты. Сол кезде мама Есіл құлағыма сыбырлады деді. Не деп? Мен сені қайткен күнде бірге алып кетемін деп айтты деді. Қайда? Енді білмеймін, енді бірге алып кетемін. Ана түрмеге деген ғой, түрмеге деген. Бірге алып кетемін деген деді. Сол кезде біз төртеумізді бірге отырғызды. Енді отырғызды бір бүйтіп ше, былай. Бұл кісілерді қасымызға алып келді. Әкесі Есіл мен әкесін. Сол кезде енді бұлардан сұрады ғой, кім өлтірді? Сен өлтірдің ба деп Есілден сұрады. Сон Ерасыл бірінші болып өлтірді, енді сұқты деді. Кім айтты оны, тергеуші ме? Жоқ, Есіл айтып отыр. Есіл айтты, сосын?
Содан кейін мен қалған жеріне мен сұқтым деді. Содан кейін я, солай айтты. Солай мекен негізі? Негізі білмеймін ғой енді. Олай емес. Қалай екен? Ұлдарыңыз не дейді? Олар бірақ тыңдаңыз я. Вообще пышақ ұстаған жоқ. Қолында пышағын бәрі түгел таза шығып, экспертиза, сот медицинский экспертиза түгел таза шығып тұр. Ешқандай киімінде қанында жоқ. Тергеуші екінші кезек. Қолында баланың қолында пышақ болған ба? Бәкісі болған екен, сол күйі бүктеулі қалтасында тұрған. Бірақ ол бәкі не істеп жүр балаңызда? Жоқ, былай ғой. Сөзімді аяқтап тастайын. Қазір мен әкесіне сұрақ қойдым ғой. Ол бәкі не істеп жүр 16 жасар балада? Оны білсем мен сізге айтпаймын ба? Білмейсіз ба? Мен қайдан білемін? Мен ауылда жүрмін ғой. Енді оны мен білемін ба? Көремізде жүрген. Әкесісіз ғой, қарамайсыз ба енді балаңызға? Бұл кісі сіздер міндеттісіздер ғой, кәмелетке толмаған балалар. Ауылда жүрмін. Сізге қойдың саны, қойдың сапасы артық па, баланың саны сапасы артық па? Бала деген қалада жүр, білген жасар. Қалай қарап жүрсіз? Сіз міндеттісіз, сіз құқылысыз, сіз әкесісіз. Бала 18-ден асса мейлі, түсінемін. Содан кейін бала не деді? Мойындады ма пышақ сұққанын? Бұл екінші рет мен баламнан сұрады. Ерасыл, сен не істедің? Рас па, мына келісесің ба деді. Кімге есілге айтшы? Иә. Сен бұл Ерасыл, жоқ мен келіспеймін деді. Мен өлтірген жоқпын деді. Екеуі бір-біріне жаланы жауып жатыр ма? Содан кейін бұл әкесі айтты. Сонда енді айтты. Сонда менің балам бүйтіп, енді сөйтіп айтшы, сонда менің балам бүйтіп солай істеді ма деп қолымен көрсетті маған. Содан кейін енді ашуланды. Содан кейін мен айттым. Енді кішкене сізде сабыр сақтаңыз дедім. Бұл жерде әлі анықталады дедім. Бұл жерде бірақ менің балам... Жоқ, ол анықталса да мен түсінбеймін да, екеуі де өлтіріп отыр ғой адамды. Екеуі де кінәлі. Жақсы, былай сұрайыншы, құрметті ата-ана, жақсы. Сіздерді де түсінеміз. Салмақтың барлығы сіздер жақта. Сіздер енді баланы туғанға кінәлі емессіздер. Бірақ сіздер баланы қадағалау керек едіңіздер. Баланың тәрбиесіне мұның барлығы не үшін болды деп сұрақ қойдыңыздар ма? Сіздерді Шымкенттен Алматыға алып келген азаматқа неге пышақ сұқтыңыздар деген сұрақ қойылды ма орынды? Сол кезде сол таксидің ақшасын бере алмаған ғой. Не бізге звондамаған осындай осындай деп. Марқұмның туыстары кімнен қорқады? Қауіпті жолаушылар қандай жазаға тартылады? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Жан алғыш жолаушылар Ділмұрат Пірмахамадов кәмелет жасына толмаған бозбалалардың қолынан қаза тапты. Марқұмның көлігіне жолаушы болып мінген қос бірдей жеткіншек Алматыға жеткеннен соң жүргізушіні бірнеше жерінен пышақтап көлігін тартып алған. Алты жерінен дене жарақатын алған Ділмұрат ауруханада көз жұмды. Жаға ұстатарлық қылмысқа қатысы бар күдіктілердің ата-анасы бүгін көреміз де жалғастырайық. Пышақ сұққаннан кейін не істеген екі жігіт? Ана есіл машинаны айдап кеткен. Сосын менің балам қорқып өз қорқтым дейді өткенде бір жағында. Қорыққаннан кейін қышып кеткен ол қашып. Сосын сол кезде ана машина сол кезде мен тірі қалатын еді қазір. Айза балам балама барып отырып қолында пышағы бар екен, отыр депті алдына. Қашып кетті. Соны алдына отырып тағы бір жерге барып машинаны тастапты да пышақ. Жоқ, сол кезде сол моментте әкесіне звондаған. Әке, мен адам өлтіріп қойдым деген. Екеуі де ең бастысы жедел жәрдем шақырмаған. Қансырап Ділмұрат қалған. Кетіп қалған ғой, қылмыскер сияқты. Жақсы, енді таяқтың екі ұшы бар. Сонымен сіздер ұлдарыңызға жағылған қара күйе деп ойлайсыздар ғой. Иә. Бұл жерде кім кінәлі болуы мүмкін? Есіл. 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 Толық кінәлі. Енді есіл де жетім емес. Есілдің де баласын атпағым дейді. Әкесі бар. Әкесінен біз сұхбат алған болатынбыз. Қабылбек екен есімі. Экранға зер салыңыздар. Әкем оқыттым. Шешем қайтыс болғаннан кейін жетектеп жүріп бақтым. Бірақ енді тағдыр шығар. Ол сондай ақ көңіл жақсы бала еді. Содан сондай үміт күтіп едім мен. Әкелік мейірімді төгіп, ешкімге қақтырмайын деп. Соны жетектеп шешесіз бақтым, анасыз. Оқытып жеткізейін осыны, өзім жетпеген осы шешсін деп. Бірақ өкінішке орай менің ойлағанымдай болмады. Баламды қалаға оқытам деп. Осы жаман балаларға ілесіп кеттім, осы үш айдың алдында балам бір қатты іске душар болып қалды. Бірақ оған ешкімді де кінәламаймын енді. Әзір қоғам орта дұрыс емес. Мен өзім қолымнан келген тәрбиемді бердім. Оған Алла куә. Мен барғанда сұрақ қалып болған, мен сұрақтың ішінде жоқ бәрін. Мен Қазақстанның осы жазуын білмейін, бәріне қол қойдырып алды маған. Балаң мойындады, адам өлтірді деді. Бірақ мен осыған дейін сенбеймін. Ол он, не бар, 16-ға келген бала ғой ол. Ел жұртта біледі, ешкімге жамандығы жоқ бала болатын. Мына азамат танисыздар ма? Қабылбек. Осы оқиғадан кейін бірнеше рет кездескен шығарсыздар.
Мен бир рет кездестим. Я кандай мамиле болду? Эч кандай караган жок, сөйлөшкөн жок. Сөйлөшкөн жокпуз. Азыр энди силерде мүмкүндүк туулуп тур. Эки тарапта студияда бизге адилдик керек. Өткөнү чесир айыл калды, артында 5 бала калды. Жана тагдырлары кыл үстүндө турган камилетке толмаган 2 жаш өспүрүм. Сонун ата-аналары силер. Азыр энди студияга Есилдин акеси Кабылбек Мырзаны чакырам. Кабылбек ага, ассалому алейкум. Кош келдиңиз, жайгасыңыз. Амансызбы? Балаңыздын жасы нечеде? 16'da. 16'a толду мо, 15'те ми? 16'a енді толды. Қашан толды? Жазда 16'da меди, 9-шы шилде күні? Иә. Уда сиресі сол кезде алған. Оның ішінде. Демек, жазасы ауыр болады. 15 болса, жеңіл болатын еді. Иә? Дұрыс қой заңгерлер. Дәл дұрыс айтасыз. 16 жаста тұзы жеңіл екен балаңыздың. Сіз білесіз бе, ұлыңыз Шымкентте жүргенін? Шымкентте жүргенде ол Астанаға әкпемнің баласына жұмысқа шақырған, соған барам деп кеткен. Кішкене ақша тапсам деп. Камилетке толмаған ғой, камилетке толмаған ғой, жұмыс істеп кеткен. Иә, болмайды ғой. Енді қараңыз. Кетке қалай барғанын білмеймін. Қысылғанда, қымтырылғанда жастайынан жұмысқа баулу дұрыс. Оны құптаймын. Бірақ неге айдалаға жібердіңіздер? Неге өзіңіздің маңынан қай жерден келіп отырсыз сіз? Айдалаға жібергенде мысалы мынандай ғой, мен осы Алматыда жұмыста баламды оқытам деп жұмысқа келдім. Ауылда жұмыс жоқ. Қай ауылдансыз? Қоран Батыр ауылынан, Челектің. Челек? Иә, Еңбекші қаза ауылынан. Неге балаңызға бас көз болмадыңыз? Қараңызшы, 5 бала шырылдап әкесіңіз деп жатыр қазір. Кім жауапты осыған? Егер сіз ақталсаңыз, ана жақ ақталса, білмеймін ғой енді. Сіздер дүниеге алып келдіңіздер, ары қарай оны бағу керек, қағу керек, тәрбие беру керек. Дұрыс, жауапкершілік менің мойнымда, иә. Енді ақталмасаң, сүйреп апарып, неге біреуді бит деп айтпадым ғой ондай. Ол тағдыр ол. Жоқ, тағдыр деп сіздей салып, мен оңай ғой, жарайды, жақсыңыздарды. Сонымен тәрбиеге мүлдем қатыспағансыз ғой. Тағдырға итермеңіз. Егер тәрбие дұрыс болса, мынандай жағдай болмайтын еді. Ал бойынша сіздің міндетіңіз. Мындай жағдай болмайтын еді. Жоқ, қараңыздаршы, абай айтады. Анасы бар ма? Бүтін жанасы жоқ жетім бала ол. 3 жасынан өзімде қалған. Еркіндікте өскен бала, ана мен көрмеген. Иә, түсініп. Жақсы, енді сіз өзіңіз қайда жұмыс істейсіз? Мен тұрақты жұмысым жоқ. Анермерге істеп, ауылда жұмыс жоқ болған кезде баламды оқытайын деп ана мынаның қол астында қаңғырып жүріп істеп өзімде әрең жүрмін, басымда үйімде жоқ. Шын, балаңызға мінездеме бердіңіз, жамандығы жоқ секілді. Жамандығы жоқ, иә. Қой аузынан шөп алмайтын бала. Енді 40 мың теңгеге бола адамда. 40 мың теңге болғанда мен оған 7 мың теңге бергем жолына. 33 мың теңгеге бола адамды өлтіремін? 33 мың теңгеге бола адамды өлтіремін? Мен қайдан білемін, мен жанында жүргем жоқ оның. Жарайды, Шымкент қаласында не істеген екен балаңыз? Ол білмеймін Шымкент қаласы не істеген. Адам мысалға айтады, мен балам 18'ге толғаннан кейін мен айтамын, ой 18'ге толған өзінен барып сұраңдар деймін. Ал менің балам 15 пен 16'да болса, мен білмеймін өзі біледі деп, сіздер кінәлісіздер мына 5 бала әкені өлтіргенге. Ұлыңыз Ерасыл деген азаматпен қандай жағдайда таныс? Білмеймін, Ерасыл деген мен атын естімеген оны. Менің балам тып тыныш колледж жүргенде балалар айтты, сабақтастар айтты, осы Ерасылды тапқалы балаңыз мына бала есіл жаман болды аға деп. Бірінші Ділмұратқа кім пышақ сұққан? Тергеушілер не деп жатыр? Ділмұратқа пышақ сұққан кім дегенде жаңағы Ерасыл мойнынан ұрған дейді. Бірінші. Одан кейін не болған? Артында отырып менің балам жаңағы былай ана қайтыс болған кісі иманды болсын. Былай қарай қозғалғанда менің балам жаңағы өзін қорғау үшін артынан ұрып етті деді. Сөйтіп сондай не қылды. Жақсы, енді араласпайық. Қансырап жатқан, мойнынан қаны атқылап жатқан жолаушы, жүргізуші артқа бұрылған кезде қанынан қорыққан ұлыңыз өзін қорғау мақсатында пышақ сұққан ба? Иә. Дәл осылай, иә? Иә. Демек, қансырап жатқан жүргізушіден қауіп, қатер болған ғой? Қансырап болды. Жаңағы пышақ ұрғанда енді қансырап жатқан, неғып жатқан мен білмеймін. Мен өзімде жоқпын. Бірақ бұл жерде мені шақыртқанда менің баламды ұрып, сен мойныңа ал бәрін. Кім айтты осыны? Кім айтты осыны? Менің балам айтты. Мойныңа ал, мойныңа алсаң саған жеңіл болады. Сен бәрін мойныңа алсаң, групповой болмайсың. Балаңызға кім айтты бұны? Милициялар айтқан сол жерде. Әлеуметтік желіде белсенді екен ұлыңыз, байқайсыз ба? Білмеймін, әлеуметтік желі деген мен әлеуметтік желіде отыратын адам емеспін ғой. Жақсы, сіз отырмасаңыз да балаңыз отырады екен. Және балаңыз әлеуметтік желіде тапаншамен, пышақпен түскен суреттерін салады екен. Енді бәрі. Енді ұлықты әке болса, сол әлеуметтік желісін қарап, баласының әрбір қадамын білу керек қой. Енді мен көлік жүргізе ме? Мен сізге айтып отырмын ғой, көлік жүргізетін шығар. Әлеуметтік желіде отырғанын білмеймін. Мен әлеуметтік желіде отырмаймын ғой мен. Жақсы аға. Ұлыңыз көлік жүргізе ала ма? Жүргізетін, иә. Ау?
жүргүзөт эле. Сиз билесиз аны? Аны билем мен. Аны ким үйрөттү? Ол эн ауылдагы балдардан үйрөндү го. Мен өзүм көлүк жүргүзүп билмейм. Жалпы көшөдө, калада көлүк жүргүзгөнүн көрдүңүз бе? Жок, калада. Эстидиңиз бирок? Жок. Экранга жер салайыкчы, толук сюжет бар экен эсил туралы. Кыси өлүмүнө күдүктүү ретинде тергөө изоляторуна камалган бул жигиттин эсими Эсил, жасы небары 15'те. Әлеуметтік желіде белсенді, кәмелет жасына толмаса да көлік тізгіндеп, енді бірде суық қарумен түскен фотоларын жүктеген. Анықтағанымыздай Эсил Алматы облысы Қорам Батыр ауылының тұрғыны. Бозбала туралы алдымен көршілерінен сұрастырдық. Мұндай нәрсе шығады деп ойламаймын мен тек. Мен жуас бала болатын, ол 7-шілікті көрген бала, өзі жанын әрең бағып әкесі қағып бағып әйтеуір тапқанын беріп соны өсірді осы уақытқа дейін. Әйтеуір оқытты, тоқытты. Оңай емес осы кезде бала оқытпақты. Жалғыз әке ол, не әйелі жоқ үйінде отбасы. Эсил туралы болғанда Эсил әйтеуір осы жерде бастауыш мектептерде оқып жүретін енді оны. Өнен кейін сол қала жаққа оқып кетсе, әзір қанша оқып кеткенін де білмеймін. Енді ол осы жағдайды естідіңіздер ғой. Не жағдай білмеймін. Не жағдай болған? Баласы бір жерден келіп сұрап. Ауылдастары жеткіншекті қой аузынан шөп алмас бала деп сипаттама берсе, мектеп мұғалімдері оқушыларының басына үйірілген қара бұлттан мүлдем бейхабар болып шықты. Енді Эсил туралы айтатын болсақ, Эсил жалғыз әкенің тәрбиесінде болды. Жалғыз әкенің тәрбиесінде болғандықтан енді сол үйде кішкене өсті, ананың тәрбиесін көрмеді ғой енді былайша айтқанда. Бірақ енді Эсил туралы айтатын болсам, оның алып баратқанда ешқандай бір мінезінде ауытқушылық болмады. Балалармен қарым қатынасы дұрыс болды, жақсы сыныптастарымен. Сабақ үлгерімі орташа болды. Енді сабақ барысында айта кетерімдей, мынандай үлкен сыныптастарымен, пән мұғалімдерімен мынандай бір конфликтарға келген жағдайлар болған жоқ енді. Бұл жағдайды мен шын айтамын, сіздерден естіп тұрмын әзір. Мен ол жағдай өткен, мен алдындағы бір әкесімен осыдан бір жарым екі ай бұрын хабарласып телефон сұраған кезде Эсил қалай оқып жатырмыз? Оқып жатыр, рахмет деп айтқан. Жақсы оқысын деп қойған хабарлаған кезде. Мен енді бұл туралы шынымды айтайын хабардар болған жоқпын. Жасөспірімдер қанша жылға темір торға тоғытылмақ? Жұмбақ өлімнің сырын жарнамадан соң тарқатамыз. Шымкент Алматы бағытында жолаушы тасымалдаған көлік жүргізушісін бозбалылар бақилық етті. Айтуға ауыз бармайтын оқиғаға қатысты көреміз журналистік зерттеу жүргізді. Жалғастырайық. Екі баланың жауап алу материалы бар екен. Видео хабарлама бізге жіберілген. Экранға зер салайықшы. Мен осылай алдыңғы орында отырдым. Кейін мен дос балам Румынур есігінің артында отырды. Бойбіру қалымнұр сөйтеліп сәке. Таксистің артында отырды. Кейіннен біз жететін жерге тоқтадық. Таксист сол кезде маған сөйледі. Таксист доехали таксистқа. Кейіннен айтты, сен түсесің ба деп. Осы жерін біткен кезде уже осы моментте ашылған кезде. Осы моментте ашылған кезде уже мойынға пышақ тұрды арттан. И мен артында отырған болатын машинаны. Ерасыл алдында Василийдің жанында тұрған болатын. Ерасыл алдыда шығып алды бір рет. Сонымен Эсил Ерасыл сұқты дейді, Ерасыл Эсил сұқты дейді. Кімге сенеміз? Жақсы. Қабылбек мырза, сіз Ділмұраттың жақындарымен кездескен бе едіңіз? Ділмұрат деген кім? Білмейсіз е? Жоқ. О дүниеге аттанған, артында жесір әйелі 5 баласы қалған азаматтың есімі Ділмұрат болатын. Кезікпедім. Неге кезікпедіңіз? Сіз қызықпадыңыз да ғой, кім? Жоқ, қызыққанда мынандай әңгіме, мен айтайын. Қазақта сөз бар ғой. Мына құрғақ қасық ауыз жыртады дейді. Мен бару үшін, ол кісілерден кешірім сұрау үшін маған мен де бірдеме алып баруым керек қой оған. Міне, Ділмұраттың жесір әйелі. Айтар сөзіңіз бар ма? Енді кешірім сұраймын, бала шағасынан, отбасынан, иманды болсын. Күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, қылмыстың соның жаза болады. Олардың жасы 15-те ме, 45-те ме маңызды емес. Қабылбек мырза, Хамит мырза, Құралай ханым, сіздерге айтайын, және осы сөз әрбір ата-ананың құлағына жетсін. Білмеймін деген бір сөз, білем деген көп сөз. Тағдыр, мен балам 3-ші класс оқымайды, 3 жаста емес, мен оны бас көз болып жүрмеймін деген әңгіме ол жалған дүние. Біз ешкімге болыспаймыз.
әділдік іздеп келді жесір әйел, бес баласы бар. Біз осыны көтеріп жатырмыз. Заңгерлерге сұрақ қояйын. Құрметті заңгерлер, бір емес, қараңыз, үш заңгер отыр. Бармақ басы көз қысты болмас үшін үш заңгерді шақырдық. Тергеушілер, сот осы жағдайды біреуінің мойнына іліп, біреуін ақтап алуы мүмкін бе? Жоқ, мүмкін емес. Бұл топ тосқан қылмыс. Иә. Руслан мырза, бұл жерде мынандай нәрсе бар. Егер бізде енді адвокат ретінде көп тәжірибе бар ғой. Сол жерде іс бойынша 2-3 адамдар болған кезде, егер қасындағы жүрген жігіт расында кінәлі болмаса, сол бойынша адам жауап береді. Ол ұрмады, ол жай ғана болды деген сияқты болады. А бірақ бұл жерде ана жігіт айтып отыр, ол ұрды деп. Оған қажет жоқ, ол өзі кетіп бара жатыр. Қасындағы досын не үшін алып кетіп бара жатыр? Сұрақ қой. Бұл жерде сіздер бойынша айыптау актісі шықты деді. Сіздер білмейміз деп отырсыздар. Сіздер заң бойынша бұл жерде сол өздеріңіз кәмелет жасына толмаған балалардың заңды өкілі ретінде сіздер тағайындалдыңыздар, дұрыс қой? Қылмыстық іс материалымен таныстыңыздар толық. Ары қарай сотқа кетті. Сол үшін білмейміз деген нәрсе жоқ. Себеп сіздер білмеймін деген сұрағын өзінде сіздер тергеушіден сұрауға болады, адвокаттан сұрауға болады. Алматы қаласының полиция департаментінің ресми өкілінен сұхбат алғанбыз. Қазір жауапты шығарайық экранға. Аталмыш қылмыс ағымдағы жылдың тамыз айында Алматы қаласының Наурызбай ауданында орын алды. Ізін суытпай жатып қолға 2 күдікті түсті. Екеуі де жасөспірімдер, кәмелет жасқа толмағандар. Мәлім болғандай, Шымкент қаласынан жекеменшік тасымалдаушыны көлігіне мініп, Алматы қаласының төңірегінде оны өлтірген. Аталмыш дерек бойынша бірден қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 2-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, 2 күдікті қамауға алынды. Қазіргі таңда тергеу аяқталып, қазіргі таңда іс материалдары сотқа жөнелтілді. Жақсы, Жанат ханым, бұл іс көрерміздің һәм студиядағы белді-беделді заңгерлердің назарында болады. Бес балаңыздың болашағының кемелді болуына көреміз бағдарламасы барынша атсалысады. Жақсы ма? Енді мен сіздерге соңғы сөз берем. Не айтар едіңіздер? Кешірім. Кешірім сұраймыз. Әрі. Кешірім сұраймыз. Менен сұрамаңыздар. Менің қатысым жоқ қой. Кісілерге қарап тұрып сұрасаңыздар. Жанат ханым, кешіріңіз. Енді ол бізді әдейілеп істемедік. Қайырлы болсын. Жоқ, кешіре алмаймын, ренжімеңіздер. Кешірім бере алмаймын. Жазасын алсын, заң бойынша жазасын алсын екеуі де. Жақсы, біздің мақсат мүмкіндік беру. Кешіре ме, кешірмей ме, ол енді марқұмның жақындарының өзінің шешімі. Десе де, қылмыстың соны жаза. Осыны қаперімізде ұстайық. Сіздермен болған Руслан Өтепбай ағайын, ол қыздарымызға өте абай болайық. Бағдарламадан соң білікті заңгер Нұрболат Ибраев пен Айдын Асланұлы жәбірленушілермен жеке сөйлесті. Қылмыстық іспен танысқан мамандар келесі сот отырысында олардың мүдделерін қорғайтын болады. Біз енді қазір сот барысында сараптамалар бұған дейін болған. Сараптамалардың бәрінде күдіктілерге қатысты бүкіл аяқтарының бәрі өздерінен тапқан. Енді алдағы уақытта біз оны соттың үкімі шығам дегенше дейін мен бар, әріптесіміз бар. Осы дейін біз жәбірленушінің мүдделерін қорғайтын боламыз сіздердің. Сіздердің енді сұрақ түсінбеген сұрақтарымыз жауап береміз. Өтініш хат жазамыз. Моральдық ущербтер бойынша біздің де құқықтарымыз бар. Сіздің тойыз құқықтарыңыз бар. Сол құқықтарды жүзеге асыруға көмектесеміз. Яғни қазір 4 баласы бар деп отыр ғой. 5. 5 баласы. 5 баласын заң бойынша азаматтық талап арызбен қылмыстық іс барысында моральдық тұрғыда өндіруге толықтай құқықтарыңыз бар. Алайда жәбірленуші тарап сот процесіне күмәнмен қарайтынын жасырмады. Марқұмның ағасы күдіктілердің ақыл есінде кемістіктері бар деген анықтама алуы мүмкін деп жорамалды. Және біздің күдіктенгеніміз бұл балдарды кәмелетке толмаған деп 1 жыл колонияда ұстайды дедіскей. Сөйтеді де бұларға бір психмисқ деген бәлінсі документ туырлатып келісіп бізде бәрі болады, көріп жүрміз ол. Сөйтеді де бұл балдарды анаяқа асылмен өткенше е апелляцияға беретін бір бәле қылып, құтқарып жіберу жолдарын қарастырған сияқты болды. Менің бұл күдігім бұл енді. Алайда адвокат Айдын Асланұлы бұл күдіктің орынсыз екеніне сенімді. Мүйізі қарағайдай мамандар сот процесіне қатысатындықтан жәбірленушілердің құқығы заң талаптарына сай қорғалатын болады. Сізде енді қазір мен естуім бойынша 2 күдік бар. Енді қазір адвокат ретінде айтып кетейін. Алқабилер осы мына институты бізде көрсетілген, сіз айтқан. Аса ауыр қылмыстық істер бойынша бұл жерде әр күдіктінің сотталушының құқығы бар. Сотты қалай өткізу? Таза сот, жәнегі прокурор, сосын жәнегі екі тарап.
сүйтіп өткізуге немесе алқабилер қатысумен өткізу деген сияқты ғой. Олардың өздеріне ұсыныс беріледі. Қандай жол таңдайсыздар? Бұл сотталушы адамдарға. Сотқа өтті ғой. Енді сотталушы ретінде ол кісілер қабылданады. Сол үшін жаңағы екі кәмелетке толмаған балалар сол екінші жол таңдаған алқабилер арқылы сот жүргізу туралы. Біз баланың әкесі Ділмұрат Пірмахамедовтың қазасына байланысты көтерілген қылмыстық іс көреміздің жіті бақылауында болмақ.